Элишка Жигованың бұл Ақтөбе өңіріне алғашқы сапары. Чехияның Қазақстандағы елшісі Ақтөбелік кәсіпкерлермен байланыс орнатуға келді. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында мұз айдынын салуды ұсынды. Чех елшісі Ақтөбе өңірінен чехтардың көшіп кеткенін біледі. Бірақ олардың қайта оралғанынан хабарсыз екен. Енді ол Қазақстан халқы ассамблеясы үйіне барып диаспорамен кездеспек. Дача, я знала, что здесь была диаспора, и мне сказали, что все уехали. Достығы не соқсам ба деймін. Мен чех диаспорасының бар екенін білмеппін. Чех кәсіпкерлері ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу саласына баса назар аударып отыр. Сонымен қатар Ақтөбелік серіктестіктердің бірі бірлесе құрылыс жүргізуге ұсыныс жасады. Бұл Ақтөбе мен Чех Республика арасындағы байланыстың алғашқы қадамы болмақ. Отношения чешско-казахстанское это исторически. Казахстан керемет ел. Бизнестің қай саласына болмасын септігімізді тегістек дейміз. Жүректі бизнес өкілдерінен нақты жобалар күтеміз. Құрылыс, білім, медицина мен қатар көлік логистика саласында бірлесе атқаратын жұмыстар көп. Чехияда оқып жатқан қазақстандық студенттер бар. Білім саласында да байланыс орнатуға дайынбыз. Машина құрастыру, инфрақұрылымды жаңарту, медицина мен Чех елінде білім алуға жол ашуға келген елшіге өңір басшысы бірқатар ұсыныс айтты. Балаларға арналған хоккей модулі мен мұз айдынын салуды бірқатар келіссөздер жүріп жатыр. Оған чехиялық компания қажетті құрал жабдық жеткізетін болады. Чехия является, ну, после, наверное, Канады. Чехия хоккейдің екінші отаны. Канададан кейін алда тұр. Бізде спорттың осы түрін дамытқымыз келеді. Жастар арасында қызығушылық бар. Құрылыс жұмыстарын бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Сіздердің осыған атсалысуыңызды сұраймын. Ақтөбеде хоккей ойнайтын алаң болу керек. Медицина, фармацевтика саласындағы чех елінің жетістіктері зор. Ақтөбеде медицина кластері болады. Бұл бүкіл батыс аймағына қызмет көрсететін орталық. Осы жолда чех елімен серіктес болу өте тиімді, деді өңір басшысы. У нас отношения установлены в взаимовыгодных партнерских условиях. Бүгінгі кездесуден жақсы нәтиже күтеміз. Біздің облыс туралы ғаламтордан, бұқаралық ақпарат құралынан оқып білетін боласыздар. Ақтөбе облысы Орта Азия мен Еуропаны байланыстырып тұр. Батыс Еуропа, Батыс Қытай трансқұрлықтық көлік дәлізі бар. Енді Ақтөбе Атырау Астрахан жолының құрылысы басталды. Чехия кәсіпкерлерін шақырамыз. Аймақтарды аралап танысудың мақсаты айқын. Кәсіпкерлермен жолығу, байланыс орнатып, инвесторларға жол ашу. Ақтөбе өңірінде де жүзеге асыратын жобалар айқындалды. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік.